Атырау облысында сыныптастарының қолынан қаза болған 27 жастағы жігіттің анасы әділдік іздейді. Туған күн кешіне барып, шаңырағына табытпен оралған марқұмның туыстары тергеудің таза жүргізілуін талап етіп отыр. Қалтасы қалың, таныс тамыры барлар жазадан сытылып кетеме деп алаң болған ана сол күні оқиға орнында болғандардың барлығынан сұрау алынсын дейді. Толығырақ тілші тарқатсын. Жылой ауданы Шоқпартоғай ауылының тұрғыны Айгүл Қиықова тамыздың 10-шы күні олын жер қойнына тапсырды. Күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылған ана баламның өз сыныптастарының қолынан қаза болғаны қатты қынжылтады деп зар еңіреп отыр. Айтуынша, сол күні олы достарымен туған күн кешіне кеткен, тіпті бір шаруалармен көмектеспек болып таңертең ерте шығыпты. Үйіме ерте қайтамын деген баласын ішімдікке сылқия тойып алған сыныптастар жібергісі келмей аяусыз соққыға жыққанын айтады. Сосын Манас манағы кімді ұрған, Салықбай Нұрсұлтан ұрған, одан кейін манағы шатырын ұрған, сосын менің бала кетіп батырған баламның жаңа қош еткесіне осы жерде сөмекпен ұрмаған қатты ауыр затпен ұрған. Я тас, я темір қарақұсынан ұрған. Оқиға орнына жеткен полиция қызметкерлері сыныптастарын бөлімшеге алып кеткен, ал ертесі тек бір күдікті қалып қалғаны бостандыққа жіберілді. Тергеуге алынғандардың айтуынша басынан соққы алған бойда марқұм сол жерде құлаптымыз. Ал сараптама қорытындысы оның бірнеше рет соққы алғанын дәлелдепті. Құлақтан соққан, желкесінен соққан, басында соққы көп дейді. Ол енді еще құлағаннан кейін тағы соққан сияқты. Сонда енді ол бүгін таңда манағы шөлмекпен ұрған бала қамауда отырды, жатық ернар, ал манағы таспен ұрып отырған бала, тасында темірінде жоқ қылып жіберген, ол бала бостандықта жүр, және соны көрген төрт бала да бостандықта жүр. Аудандағы тергеушілерге сенбей облыстық полиция департаментіне барып, істің толықтай ашылуын талап еткен ана жазықсыздар қамалып, қылмыс жасағандар жауапкершіліктен жалтарып кетпесе екен дейді. Ол сол туған күн кешінде болғандардың барлығының толық тергеуге ілігуін сұрайды. Ал департамент өкілдері тергеу барысында әлі талай өзгерістер болып, жазаға тартылатындар саны артуы бек мүмкін дейді. Денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру бабы бойынша тергеу амалдарын жүргізуде. 95-ші жылы туылған күдікті қазір қамаудан. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Өзге ақпаратты қазір қылмыстық процестік кодекстің 201-ші бабына сәйкес тарата алмаймыз. Күдіктілердің саны немесе өзге де қылмысқа қатысты ақпараттар ол тергеу барысында өзгеруі мүмкін. Мектеп бітіргендеріне талай жыл өтсе де сыныптастардың бір-біріне бұлай өшігіп, жағдайды кісі өліміне дейін жеткізуіне не мәжбүр еткені әлі белгісіз. Белгілісі, бірге өскен құрдастар арасындағы жанжал көпшіліктің жағасын ұстатты. Ал марқұмның анасы әділдік орнамаса жоғарғы сотқа дейін арыздануға бекініп отыр. Райымбек Сапиолла, Айбек Байзақ, Алматы телеарнасы, Атырау облысы.